Саламатсыңбы студенттер, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы сол мобильді қосымшалар құру тақырыбын жалғастырамыз. Дәріс бойынша қарастырылатын сұрақтар кросс-платформа, кросс-платформалы жинақтауышты өңдеу, кросс-платформалы әзірлеудің артықшылықтары мен кемшіліктері. Кросс-платформалы немесе платформалық бұл бағдарламалық қамтамасыз етудің екі және одан да көп аппараттық платформалармен және операциялық жүйелермен жұмыс істеу қабілеті, әртүрлі платформаларға арналған шартты компиляцияны және кодты орындауды қолдайтын жоғары деңгейлі бағдарламалау тілдерін әзірлеу және орындау ортасын пайдалану арқылы қамтамасыз етеді. Типтік мысал Linux және Windows операциялық жүйелерінде бір уақытта жұмыс істеуге арналған бағдарламаны қамтамасыз ету болып табылады. Кросс-платформалы деп қазіргі заманғы жоғары деңгейлі бағдарлама тілдерінің көпшілігін атауға болады. Мысалы C++, Pascal, FreeBSD, FreeBSD компиляция деңгейінде кросс-платформа тілдері, яғни осы тілдер үшін түрлі платформалар арасында компиляторлар бар. Стандартталған орындау ортасының кітапханаларының кросс-платформалық үшін маңызы кең емес. Атап айтқанда C тілінің кітапханасы стандарт болды. Кросс-платформалы кітапханалардан Quid, GTK, FLTK, STL, Post, OpenGL, тағы басқа деп атап өтуге болады. PHP, Perl, Python, TSL және Ruby кросс-платформалық интерпретацияланатын тілдер, олардың интерпретаторлары көптеген платформалар үшін бар. Сонымен қатар олардың кірісінде бастапқы мәтін емес аралық код беріледі. Сондықтан Actions, Web, Java және C# жазылған бағдарламаларды алдын ала қайта қалпына келтіргісіз түрлі амалдар жүйесін іске қосуға болады. Нативті әзірлеуде мобильді операциялық жүйесінің оригиналды тілдері мен құралдарын қолдануды айтады. iOS үшін қосымшалар Xcode әзірлеу ортасында Objective-C, Swift, Ash және C++ тілдерін жасалады. Android қолданбалар жасау үшін Android Studio-да және Java тілі қолданылады. Әрбір өңдеу ортасы кодты жазу, интерфейсті жобалау, баптау, профильдеу және қосымшаларды құрастыру үшін тұтас утилит кешенін қамтиды. Орта және утилит жиынтығы әрбір мобильді операция жүйе үшін арнайы құрылған және мобильді қосымшаларды әзірлеудің барынша ыңғайлы және қуатты құралдары болып табылады. Кросс-платформалы қосымша JavaScript тілінің негізінде қосымша жасау үшін арнайы утилиталарды пайдалануды білдіреді. Қолданушының барлық құрылымының логикасы JavaScript-те осындай құралдардың көмегімен жасалады. Содан кейін нативті іске қосу элементіне айналады. Xcode немесе Android Studio үшін базалық жобаға интеграцияланады. Бұл бір логикамен бірнеше операциялық жүйемен жобаны құрастыруды бірден жасауға мүмкіндік береді. Яғни кросс-платформалы қосымшалар Android және iOS-та әзірленетін және одан кейін жұмыс істейтін қосымшалар. Сонымен қатар бұл жүйенің негізгі мақсаты мобильді құрылғыға түсінікті, яғни қолданушының бастапқы коды нативті, яғни ақтиялы құрылғыға аударылады. Нәтижесінде бағдарлама онда орнатылған операциялық жүйемен өзара әрекеттесуі мүмкін. MS Word, Skype, почта агенттері, күнтізбелер, үстелдегі операциялық жүйеге арналған нативті әзірленген қосымшалар. Браузерде болып жатқан барлық нәрсе кросс-платформалық технологиялар. Кросс-платформалық тәсілдің келесі екі оң сәттерге ие. Бірінші платформаларда қосымшаны жүзеге асыру үшін аз ресурстар қажет. Үшін мәнде кросс-платформалық тәсілдің ерекшелігі бір тек бір код iOS-та және Android-та жұмыс істей алады. Жобамен айналысатын программистер дәл екі есе аз қажет. Дизайнерлерді тек бір графика жиынтығын жасайды, осының барлық жұмыс сағаттарының санын жоғарылатады және жоба бюджетін азайтады. Әзірлеуге аз уақыт, интерфейстің бірегей элементтері мен технологиялардың болмауы есебінен қарапайым өнімге жасау уақыты әдетте аз. Өнімді жаңартудың жеңілдетілген циклі, егер жобаға қандай да бір өзгерісті қосу немесе түзету қажет болса, бұл жоба қолданылатын барлық кросс-платформалар үшін бірден жасалады. Сайттың ұялы нұсқасын пайдалану мүмкіндігі көптеген кросс-платформалық шешімдер JavaScript тілдерін пайдаланады. Сондықтан егер сіз сайттың мобильді нұсқасы болса, онда кодтың және материалдың едәуір бөлігі қосымшада өзгеріссіз пайдаланылуы мүмкін. Қосымшаның бірыңғай логикасын пайдалану қосымшаның жұмысына қойылған логика барлық платформаға бірдей кепілдік береді.
Нативті әзірлеудің артықшылықтары iOS және Android-тарға арналған технологиялармен тілдерге қосымша әзірлеудің келесі сәттері бар. Бірінші қосымда жұмыс жылдамдығы қосымша әзірлеудің түп нұсқалы құралдарын пайдалана отырып жазылатындықтан жобаны компиляциялау нәтижесінде алынатын код белгілі платформа үшін оңтайлы болып табылады. Қолданба құрылғыға толық ақпаратты қолдау алады. Күрделі тапсырмаларды жүзеге асыру үшін көп ағымдық және контентті жүктеу қоны пайдаланады. Қосымшаны әзірлеу процесі бағдарламалар код учаскелерінің барлығын жұмыс жылдамдығын өлшеуге және қажет болған кезде оларды оңтайландыруға мүмкіндігі бар. Олардың иелігінде жедел жадыны пайдалану мониторинг ықтимал ағып кетулер және тағы басқа құралдары бар. Іске асырудағы икемділік интерфейс құру кезіндегі шектеулерден және жобаларды платформалық ресурс құрастыруға арналған визуалды объектілердің күрделілігімен салыстырғанда жергілікті дамуда сіз осы немесе басқа мобиль операциялық жүйенің технологияларын жасай алатын барлық нәрсені жүзеге асыра аласыз. Соңғы технологияны қолдану құрылғы мен амалдық жүйенің өндірушілері ұсынатын жаңа бағдарламалық және аппараттық мүмкіндіктер тиісті жаңартулар шыққаннан кейін бірден іске қосылады. Кросс платформа қазірлеудің кемшіліктері бірінші ұялы құрылғыға үлкен тәуелділік. Әдетте кросс платформа қосымшалары офлайн режимде жұмыс істемейді, сондықтан олардың мүмкіндіктері тұрақты интернет байланысы бар пайдаланушыға байланысты. Операциялық жүйенің нұсқасы мен құрылғының моделі де маңызды. Кросс платформа қосымшаның құрылғының өнімділігін бір немесе екі жасқа дейін төмендетуге кепілдік беріледі. Нативті әзірлеген қосымша ескірген бағдарлама жасақтама бар ежелгі гаджеттерде тұрақты жұмыс істейді. Пайдаланушы жағымсыз интерфейс. Пайдаланушылар өздерінің гаджеттерінің сыртқы келбеті мен функционалдығына қатты үйренісіп қалғандықтан олар орнатылған қосымшалардан да сондықтан олар әр түйме өз орнында болатынына бет олар үшін оңтайлы жылдамдықпен айналатынына және кез келген әрекетке жедел әрекет етілетініне көз жеткізгісі келеді. Әдетте кросс платформа қосымшаларды құрылғыға бейімдеуге және олар жылдамдықпен мақтана алмайды. Даму құралдары арасында көшбасшылық үшін күрес. Платформаны дамыту нарығында бәсекелестік күннен күнге күшейіп келеді. Бізге League Native және Xamarin әзірлеушілер арасында ең танымал, бірақ Wave Native мысалы олардан озып кету мүмкін. Бұл жағдайда жарыстың бұрынғы лидерлері маңызды артықшылықтары кодты жедел қолдауды жоғалтты. Бұл кез келген платформа құралымен мүмкін болып табылады. Яғни келесі бақылау сұрақтарына форумда жауап бересіздер. Қандай сұрақтар кросс платформа немесе платформалық аралық бұл бағдарлама қамтамасыз ету дегеніміз не? Кросс платформалы әзірлеу тілдері, кросс платформалы және нативті түрлері, кросс платформалы әзірлеудің артықшылықтары мен кемшіліктері, нативті түрлерінің артықшылықтары мен кемшіліктері назарларыңызға рахмет.